Осы сенбі күні Алматы қаласында 6-шы республикалық қысқы универсиада басталады. Ел тәуелсіздігінің 25 жылдығымен тұспа-тұс келген биылғы универсиаданың маңызы зор. 2017 жылы бүкіл әлемдік универсиада қарсаңында өткізіліп отырған жарысқа еліміздің 35 жоғарғы оқу орнынан мыңнан аса спортшы қатысады. Үміткерлер спорттың 10 түрінен сынға түседі. Атап айтсақ, шаңғы жарысы, президенті көп сайыс, тұғырдан секіру, шорт-трек, коньки, тау шаңғысы, сноуборд, шайбалы хоккей, биатлон және спорттық бағдарлаудан жүлделі орындар сарапқа салынады. Жарысқа үздік шыққандар ұлттық құрама сапына алынып, келер жылы бүкіл әлемдік универсиадаға қатысуға мүмкіндік алады. Шымбұлақ пен Медеу және Алатау спорт кешендерінен бөлек универсиадаға арналып салынған жаңа спорттық нысандарда сынақтан өтеді. Айта кету керек, негізгі үстемдер ұлттық құрама командасының негізгі спортшылары бүгінгі күнде әлемнің әр жерлерінде өз спорт түрлері бойынша кубок кезеңдерінде, әлем біріншіліктерінде өнер көрсетіп жатыр. Бұл жерде негізгі көрсететін спортшылар қазіргі Қазақстанның 38 жоғары оқу орнынан жиналған студенттер негізінен. Әрине, дайындық деңгейі жоғары студенттерде жоқ емес.